Самұрық-қазына қоры мен тұңғыш президент елбасы қоры сал ауруына шалдыққан балаларға арналған 8-16 орталығы мен инклюзивті білім беретін 16 қосымша кабинет құру туралы меморандумға қол қойды. Қамқорлық бағдарламасы сал ауруына шалдыққан балаларды оңалту инклюзивті қолдау кабинеттерін материалдық техникалық жабдықтау жөніндегі әлеуметтік мәселелерді шешуді көздейді. Тұңғыш президент қоры 200-ден астам маманды оқытып біліктіліктерін арттырмақ, ал жергілікті атқарушы органдар үй-жайларды дайындайды. Жаңа орталықтар мен қолдау кабинеттері ауруханалар мен жалпы білім беретін мектептер базасында ашыла. Қорға қарасты компаниялар соңғы 5 жылда қайырымдылыққа 60 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсап, 1 миллионнан астам адамға көмек көрсеткен. Меморандум аясында бірқатар әлеуметтік жобаларды жүзеге асыру жоспарлануда. Біздің тұңғыш президентіміз елбасының бастамасымен қамқорлық бағдарламасы іске қосылады. Осындай бағдарламаларды жүзеге асыру арқылы Самұрық-қазына қоры ауыр жағдайға тап болған өз проблемаларын шешуге мүмкіндігі жоқ адамдардың өміріне елеулі үлес қосатынына сенімдімін. Біздің жұмыс тобы барлық аймақтарды аралап, оңалту орталықтары мен инклюзия кабинеттері орналасатын елді мекендерді анықтады. Бастапқы кезеңде қажетті мамандар, жабдықтар тізімі анықталды. Мамандарды даярлау және қайта даярлау бағдарламаларын әзірледі. Елбасы біздің алдымызға осы жылы оңалту орталықтарын ашу міндетін қойды. Әрине, бұл үлкен жұмыс. Бұл қиын істе бізде Самұрық-қазына секілді мықты серіктес бар.